Мен Кекілбекова Назира Шахманқызы, Шымкент қаласы нөмірі 42-ші Хамза атындағы жалпы орта білім беретін мектебінің қазақ тілі мен әдебиет пәнінің мұғалімі. Қазақ тілі мен әдебиеті мамандығы бойынша педагогика ғылымының магистрі. Көкжиек республикалық ғылыми әдістемелік орталығымен ұсынылған. Қазақстан Республикасы ұлттық кітап палатасында бекітілген ұлт мектебінде қазақ тіліне тән дыбыстарды оқыту атты бағдарламаның авторымын. Қазақ тілі мен әдебиеті мамандығы бойынша педагог зерттеуші біліктілік санатына иемін. Осы салада 25 жыл еңбек өтілім бар. Тәуелсіз мемлекеттің ертеңі ұрпақтың рухани байлығы, мәдениеті, саналы, ұлтжанды, қабілетті, білікті, іскер ұрпаққа байланысты. Олай болса, біздің алға қойған басты міндетіміз өскелең ұрпақты биік мақсаттарға жетелеу, өз бойына бүкіл азаматтық құндылықтарды жинақтаған, өз өміріне өзі басшылық жасап, өзін-өзі дамытатын тұлғаны тәрбиелеу. Ақырын жүріп анықпас, еңбегін кетпес далаға, ұстаздық еткен жалықпас үйретуден балаға деп, Абай атамыз айтқандай, білім нәрімен сусындатқан ұлағатты ұстаздарды, шәкірттері әрдайым мақтан тұтары сөзсіз. Әрбір мемлекеттің өсіп өркендеуінің, бәсекеге қабілетті болуының ең басты ошағы ұстаз берген білімде. Сондықтан да дамудың ең биік көкжиегінен көрінгісі келетін кез келген мемлекет ең алдымен білім беру саласының дұрыс жолға қойып, сапасын көтеруді мақсат етеді. Ендеше осындай бәсекеге қабілетті, рухы биік ұрпақ тәрбиелеу жаңа формация мұғалімнің еншісіне тиері анық. Бұл мәселені шешудің кілті ұстаз қолында. Өйткені ұстаз елдің ертеңгі тізгінін ұстайтын ұрпақ тәрбиелейді. Адам тәрбиелеу ұлы міндет, ол міндетті атқарушы ұстаз. Ұстаздың негізгі құралы сабақ. Бұлақ көрсең көзін аш деген халықтан алғы айтқандай, шәкірттерімді мыңнан тұлпар, жүзден жүйрік атануға лайық, білімге деген құштарлықтары мен сүйіспеншіліктерін арттыруына жауапкершілікпен қарау менің міндетім. Білім мен тәрбиені қатар бере отырып, осы шәкірттерімнің талаптарына нұр жауса екен деймін. Әлі де балапан қанаттары қатаймаған шәкірттерім талай байқауларға қатысып, талай бәйгенің жүлдесін ұстайды деген үміттемін. Ахмет Байтұрсынов, басқадан кем болмас үшін білімді, бай һәм күшті болу керек. Бай болуға кәсіп, білімді болуға оқу, күшті болуға бірлік керек. Сол керектің жолында жұмыс істеу керек. Ахмет Байтұрсынұлы. Сәкен Сейфуллин Ахмет Байтұрсынұлы туралы былай деген: өзге оқыған замандастары өз бастарының пайдасын ғана ойлап, ар һәм иманын сатып жүргенде, Ахмет халықтың арын іздеп, ойға алған ісі үшін бір басын бәйгеге тіккен. Ахмет Байтұрсынұлы ұлтын шын сүйетін шын ұлтшыл. Ал Қайым Мұхамедханов, ұлы ағартушы Алтынсариннің бастамасын ілгері дамытып, нағыз ғылымдық дәрежеге көтеріп, жетер жеріне жеткізіп берген Ахмет Байтұрсынұлы деп мақтанышпен айтқан. Назарларыңызға рахмет.